Бастақпараттық арна өзімсін жалғастырат. Эфир тізгінде мен Жанар Мендігерей. Армысыздар. Қазақстанда атом электр станциясын салу және техникалық саладағы ынтымақтастық. Президент Қасым Жомарт Тоқаев бүгін атом энергиясы жөніндегі халықаралық агенттіктің бас директоры Рафаэль Гроссиді қабылдады. Мемлекет басшысы атом энергиясын бейбіт мақсатта пайдалану және ядролық қауіпсіздікті нығайтуда агенттіктің рөлін атап өтті. Рафаэль Гросси құрмет көрсеткені үшін Қасым Жомарт Тоқаевқа алғыс айтып, ядролық қарудан бас тарту және оны таратпау үдерісі көшбасшылардың бірі әрі жауапты жақтаушы ретінде Қазақстанның рөлін жоғары бағалады. Сіздің бұл сапарыңыз өзара қарым-қатынасымызды дамыту тұрғысынан дер кезінде жасалып отырғанына сенімдімін. Қазақстан үшін агенттікпен жұмыс істеудің мәні зор. Аса маңызды құрылымның басшысы ретіндегі сіздің қызметіңізді қолдаймыз және жоғары бағалаймыз. Біз түрлі салада көбісті бірге атқарып келеміз. Денсаулық сақтау саласынан бастап, ядролық энергетиканы дамытуға қатысты болашақ бағдарламаңызға дейін көптеген мәселе бойынша сізбен пікір алмасатыныма өте қуаныштымын. Кейінгі үш жылда елде күшті құрылымдардың 270 қызметкері көз жұмған. Оның ішінде ішкі істер министрлігіне қарасты ұлттық ұлан, ұлттық қауіпсіздік комитетіне қарасты шекара қызметі мен мемлекеттік күзет қызметінің өкілдері бар. Қазақстан әскерінің жай-күйін сенатта сөз болды. Депутаттар армияға шақырылатын жастардың денсаулығы отан алдындағы борышын өтеуге жарамайтынын айтады. Былтыр 131 мыңнан астам бозбаланың 13% жарамсыз екені анықталған. Сенаторлар жасөспірімдерді тән мен рух жайында тәрбиелеуге шақырды. Себебі қазір міндеттелген квотаны толтыру үшін әскер қатарына денсаулық жоқ балаларда кетіп жатыр. Әскерге шақыру комиссиясында әр баланың бүкіл психофизикалық портретті жинақталуы тиіс. Бұл сараланған ақпарат суицидке бару, әлімжетті көрсетуге бейім адамдарды ерте анықтап, көп мәселенің алдын алады дейді депутаттар. Сондай ақ қызметшілердің жалақысын көтеру, әскери және азаматтық дәрігерлердің жалақысын теңестіру, тұрғын үй сатып алу үшін бастапқы жарнаны төмендету шаралары қаралды. Өткен 2022 жылда алып қарайтын болсақ, медициналық комиссиялардан өткендердің саны 130 мыңнан асып жығылады. 130 мыңдай адам біздерде медициналық комиссиядан өткен. Оның 80%-ндей әскери қызметке жарамды болып табылады. Ал қалған 20%-ы, оның ішінде 15%-ға тарта әскерге мүлдем жарамсыз адамдар болады. И қалған 5%-ы ол жаңағы уақытша жарамсыз болып табылатындар болып келеді. Әскерге баратын азаматтар өзінің науқастануын жасырады. Әскерге барғысы келеді. Ондай да случайлар бар. И содан кейін мысалға науқастанулар болады. Туа біткен нелер, науқастанулар. Жаңаөзенде жарылыстан зардап шеккен 3 адамның жағдайы ауыр. 51 жастағы ер адам кеше тікұшақпен Ақтауға жеткізілді. Қазір облыстық аурухананың жансақтау бөлімінде жатыр. Баспасөз қызметінің мәлімдеуінше денесінің 70%-ын күйік шалған. Қазір есін жиды тағы ер адам мен әйел Жаңаөзендегі ауруханада жатыр. 23 жастағы келіншектің бел омыртқасы сынып, денесінің 30% күйген. Үйінде астынан құтқарылған тағы бір азаматқа операция жасалды. Олардан бөлек травматология бөлімшесінде 3 адам жатыр. Дәрігерлер 9 және 15 жасар қыз бала мен 28 жастағы ер адамға қажетті көмек көрсетіліп жатқанын айтады. Кеше газ жарылуынан Жаңаөзендегі 2 қабатты үйдің 4 пәтері қираған еді. Апат себебін комиссия анықтап жатыр. Петропавлдағы 2-ші жылу электр орталығына 2,7 миллион теңге айыппұл салынды. Прокурорлар кәсіпорындағы өлшеу құралдары 4 ай бойы тиісті тексерістен өтпегенін анықтады. Тәртіп бойынша энергетикалық нысандағы барлық технологиялық процесс көрсеткіштері міндетті түрде тіркеліп өлшенуі тиіс. Заңға сәйкес бұл олқылық үшін 5 миллион 520 мың теңге мөлшерінде айыппұл көзделген. Дегенмен кәсіпорын басшылығы кінәсін мойындағандықтан айыппұлдың жартысын төледі. Атырауда құрылыс компанияларына үлескер болып, кейін сан соғып қалғандар көбейді. Қазір 2 құрылыс кооперативіне қатысты қылмыстық іс сотта қаралып жатыр. Жергілікті әкімдік құрылыс компаниясына үлескер болмай тұрып, құжатының заңды екеніне көз жүгірту керек дейді. Ай баспанасы қалған тұрғындар жалдамалы пәтер жағалап жүр.
Қала тұрғыны Әсел Сайпенова 2020 жылдың маусымында шақардағы Жібек жолы тұрғыны кешеніне үлескер болып 9 миллион тенге көлеміне қаржысын салған. Өзінің тұрып жатқан баспанасын сатып, жаңасына көшуді жоспарлаған ол кейін алданған бірақ біліпті. Жарнамасы мен мекен жайы жақсы, оған қоса арзан бағадағы үйді алып қалуды ойлаған 196 адам қазір сан соғып қалды. Биліктен жоғарғы соттан мына соттың бізін әділ шешім қабылдаса екен деп сұраймыз. Мына халықтың, қара халықтың мүддесіне, солардың оң жағына шешіміне шығарып берсе екен деп сұраймыз. Өткені деген біз осы 3 жылдай қаңғып жүргенімізге 3 жылдай уақыт болды. Көптеген отбасы бар. 196 ол тек қана үлескер. Оның артында қанша семьясы бар? Біреуде 5 баладан, біреуде 6 баладан квартира жалдап қаңғып жүрген адам қаншама? Жауаптылар мұндай қиын жағдайға тап болмас үшін құрылыс компаниясын толық зерттеп, құжаттарының сай екеніне көз жеткізу керек дейді. Қажетті ақпарат сәулет құрылыс басқармасының әлеуметтік желідегі парақшасында да жарияланады. Қазір шаһарда құжаттар түгел, он құрылыс компаниясының ғана үлескер тартуға мүмкіндігі бар. Қазіргі таңда Атырау қаласы аумағында 43 нысан тұрғын үй құрылысы жүргізіліп жатыр. Сол 43 10 нысанды тұрғын үй құрылысына 10 нысанды үлескерлердің ақшасын тартуға және құрылысқа рұқсат құжаттары бар, және де 17 нысанда құрылысқа рұқсат құжаттары бар, бірақ үлескерлердің ақшасын тартуға рұқсат құжаттары әлі алмаған. 11 нысан бастапқы рұқсат құжаттары алынған, яғни сәулет жоспарлау тапсырмасы және нобайлық жобасы алынып, ары қарай сараптама қорытындысы және де басқарма хабарлама жолдамаған. Шаһарда 9 тұрғын үй кешенінің иелеріне үлескерлерден ақшаны заңсыз тартқан үшін 5 миллион теңгеден астам айыппұл салынған. Қазір 2 құрылыс кооперативіне қатысты іс сотта қаралып жатыр. Тағы 3-үшеуінің ісі тергеуде. Кез келген құрылысшы мекемелер өздерінің пәтерлерін жарнамалар арқылы жаңағы жариялайды ғой. Сол арқылы өздеріне жаңағы жаңадан сатып алушылар іздейді, пәтер сатып алушылар. Сол жарнамалар арқылы біздер мониторинг жасап, кейін ол құрылыс объектісі қай жерде орналасқан, ол құрылыс объекті жер учаскесі бар ма жоқ па, құрылыс жаңа рұқсат құжаттарына бар ма жоқ па, соның барлығын тексеріп біздер шарасын қабылдаймыз. Құрылыс компаниясында тұрғын үй салуға рұқсаттан бастап жобаның мемлекеттік сараптамадан өтуі, сондай-ақ уәкілетті органға жіберген хабарламасының болуы аса маңызды. Оған қоса үлескерлердің қаржы тартуға рұқсаттың болуына баса мән берген жөн. Әйтпесе сан соғып қалуыңыз ғажап емес. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, Жандос Рахметуллин, хабар 24, Атырау. Осы атыраулық тәртіп сақшылары 19-шы ғасырдың аяғында шығарылған неміс атыс қаруын тапты. Оны облыста жүріп жатқан қару акциясы кезінде жергілікті тұрғын тапсырыпты. Маусер G96 тапаншасы 1896 жылы Германияда жасалған, өздігінен оқталады. Бірінші және екінші дүниежүзілік соғыс кезінде қолданыста болған тарихи қару түрі. Тапаншаны тапсырған азамат оны әкесі ертеректе Исатай ауданында мал бағып жүргенде шалғалдың астынан тауып алғанын айтады. Қарудың бұрынғы иесіне мемлекет тарапынан 345 мың теңге көлемінде сыйақы берілді, ал раритет тапаншаның орнын құқық қорғау органдары анықтайды. Бұл қаруға қазіргі уақытта есептеген шамамен 130 жыл болған, қару сақталуы өте жақсы күйде, ешқандай жері датпаспаған. Қазіргі осы қарудың атыс деңгейін анықтау мақсатында баллистика тағайындалып, баллистикадан кейін атыс деңгейін анықтайтын боламыз. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырайық. Суданда ақш дипломаттарының көлігіне оқ атылды. Бұл туралы Жапонияда үлкен жетілік елдері сыртқы істер министрлерінің кездесуінде мемлекеттік хатшы Энтони Блинкен мәлімдеді. Бұған дейін Хартумдағы Еуроодақ елшілігі ирландиялық дипломат Эйден О'Харға шабуыл жасалған болатын. Суданда 3 күннен бері әскермен тез қолдау көрсету күштері жасағы арасында қарулы қақтығыс болып жатыр. Біріккен ұлттар ұйымы қақтығыстан 180-нен астам адам қаза тапты деп хабарлап отыр. 1800-ден астам жарақат алған арасында бейбіт тұрғындар көп. Кеше біздің дипломаттардың көліктеріне оқ атылды. Біздің адамдар дін аман. Бұл ақылға сыймайтын, жауапсыз және өте қауіпті әрекет. Кот-д'Ивуар әскери теңіз күштері қарақшылар тонап кеткен кемені тапты. Сингапур байрағы бар танкер 13 сәуірде шабуылға ұшырағанын хабарлады. Кейін онымен байланыс үзіліп кетті. Кемеде 20 экипаж мүшесі болған Кот-д'Ивуар және Франция әскер кемелерімен ұшақтар танкерді бірнеше күн іздеген. Қазір кемеде Абиджан теңіз айлағына жеткізіліп отыр. Теңіз қарақшылары танкерді басып алғаннан кейін бүкіл байланыс құралдарын бұзып, экипажынан ұялы телефондарын тартып алыпты. Кейін 5000 тонна дизель отын ұрлап әкеткен.
Жерорта теңізінде екі қайықта болған мигранттар құтқарылып Мальтаға жеткізілді. Лейва мен Мальта арасында бұл адамдарды сауда кемесі құтқарды. Ереже бойынша мигранттар аралға жеткізілді. Жақында Мальта мен мемлекет Италия мен адам құқықтарын қорғаушы ұйымдар тарапынан қатал сынға ұшыраған босқындарды қабылдау үшін Мальта қайықтары құтқаруға асықпайды екен. Айдың басында осы аралға жауапты аймақта 400-ден аса мигрант мінген кеме апатқа ұшырады. Жақын аймақта екі сауда кемесі болған, алайда Мальта билігі құтқару жұмыстарын жүргізбеуге бұйрық берді. Тек жанармаймен қамтамасыз етуге рұқсат етті. Ақыры оларды Италия теңізшілері құтқарып алды. Біріккен ұлттар ұйымының мәлімдеуінше жыл басынан бері Мальта тек бір мигрантты қабылдапты. Ұлыбританияда премьер-министрі Риши Сунаққа қатысты тергеу басталды. Мәселе үкімет басшысының жұбайы Акшата Муртидің кәсібіне байланысты туған. Мәліметке қарағанда оның үлесі бар компания бірқатар іс бойынша үкіметтен жеңілдік алған көрінеді. Ерлі-зайыпты бұл туралы парламенттің қадағалаушы органына айтып ескертпеген. Әзірге айтарымыз осы, қазір күн тәртібі бағдарламасы болады. Оның жүргізушісі Еркін Байғабылұлы. Өткізіп алмаңыздар.